Біз енді емтиханда отырмыз деп санайық. 40 сұрақ, 40-қа Мақұл. 8 ғана қате жіберсек болады. Ал кеттік. Түсінікті ол. Көрініп тұр ма? Қандай жол Көріп тұр. Иә, иә. сіз Қандай жол белгіленіп өткен екен, сіз белгілеген көрсеткеннен артық емес жылдамдықпен қозғалуыңыз керек. Екінші жауап. так, бұл жерде екі жауап бар. Барлығы бар. Жоқ. Ы, Айырмашылық қандай? Мынаумен Бірінші, үшінші, осы екеуінің айырмашылығы қандай? соны білмеймін. Вот. Гәптің бәрі осыда, осыда. Мынау Иә, неге иә. а, осы белгінің басталғаннан бастап 42 километрға дейін, яғни бұның аймағы осы белгінің 2 километрға дейін, яғни 2 километр бойы 40-пен жүру керек деген сөз. Аха. Мына белгі не айтып тұр? Бұл Аймақ. жерде басталады 70 километр сағат, бірақ ары қарай уже қашан бітетінін оны біз білмейміз. Дыбыс дұрыс болмай жатыр, Ермек, дыбыс. Енді маған сіздің дауысыңыз қатты естіліп тұр. Тіпті қатты, слишком қатты естіліп тұр. Қазір кішкене дауысын басайыншы. Иә. Сіздің Сіздің дауыс дауысыңыз маған ақырындау естіліп тұр. Мен ақырын сөйлеуге тырысайын. мүмкін интернет сізде слабый шығар. Менде интернет өте жақсы көрсетіп тұр. Қазір дұрысталды. Қазір дұрысталды. М, Мен енді микрофон қолданып отырмын, сондықтан ақырын естілуі мүмкін емес, қатты естіледі менің микрофоным. Мақұл. Сонымен қайсысы болды? Бірінші, екіншісі болады. Үшіншісі емес. Себебі үшіншісінің астында жазылып тұрған нені айтып тұр? 300 метрден кейін дейді, оның күші басталады. Ал жерде Ал мынау ше, біріншісін түсінбей қалдым. 2 километрге дейін ба? Түсінбедім. осы жерден басталып 2 километрға дейін 40-пен жүру. Яғни знактың басталған жерінен ары қарай қанша километрға дейін күші бар мына белгінің. Иә, иә. 2 километрдан кейін күші бітеді. Мынау басталады, дәл осы жерде басталады, ары қарай неизвестно қай жерге дейін екен. Жол қиылысына өткенше ма, мүмкін сызып тастаған бола ма. Бұл жерде сұрақ қойып тұр, қай знактар басылған кезде күші енеді. Бірінші, екінші белгі дұрыс жауап дедіңіз. Мен жаттап қалдым. Ал келесі сұрақ. Белгіледік па? Қай жерде сізге кері бұрыш жасауға рұқсат етіледі? Мына белгіні көріп тұрмыз ғой. Бұл белгі Иә, мына келесі қайтып тұр. Міндетті түрде тура жүру керек дейді. Бізге енді иә. кері айналу керек. Қай жерден кері айналамыз? Осы жерден айналамыз ба? Или одан өтіп кеткеннен кейін ба? Не болмаса жетпей ма? Келесі қиылыста. Келесі қиылысқа жетпей де айланып кете беруге болады. Өйткені келесі қиылыс деп айтсаңыз дұрыс болатын еді, егер мына белгі ар жақта да тұрса. Ол ар жақта жоқ қой. Ол тек мына бірінші қиылыс қайтып тұр. Бірінші қиылыс өтіп кеткеннен бітті, оның күші бітті. Яғни осы қиылыс өте салғаннан кейін кері айналып кетсек болады. Мынаушы. Бұл жауап Бірінші бірінші. жауап дұрыс сияқты. Бірінші жауап. Ол Бұрын мағынасы болған не? еді ғой, бірінші жауапты не қылдық? Қиылыс аумағының қозғалыс жолақтарының шегі деген. Сіздің дыбысыңыз тағы ақырын болып қалды. Мағынасы түсінікті ма бұл билет сұрақтың? Мағынасы түсінікті, түсіндірдіңіз бұрын. Иә, осының бойымен ғана бұрылу керек. Біріншісі. Сіздің оң жақтағы таңбаның үзік сызығы штрихтарын ұзартуы нені ескертеді? Мына ұзарып кетті ғой мыналар. Нені ескертеді? Білмеймін. Яғни ары қарай уже үзілмеген сызық болып кетеді. Мінекей бірыңғай таңба дейді, значит үзілмеген сызыққа айланады деген сөз жақында. Яғни ескертіп жатыр. Біраздан кейін сплошной сызық болады, уже ауысқың келсе ауысып кете беру осы жерден дейді. Одан кейін ауыса алмаймыз. Осы қимылда не істейміз біз? Жүреміз ба, тоқтап тұрамыз ба? Бұл неге ұқсайды? Шлагбаумға ұқсайды.
Бұл кезде тоқтап тұрамыз. Тыйым салынады дейді қозғалыс. Сізге қай бағыттар бойынша жүруді жалғастыруға рұқсат береді? Біз келе жатқанымыз бірінші жолақ. Мына жерде келе жатырмыз. Знакқа қарайық, светофорға қарайық. Әрине тура жүруге рұқсат береді. Өйткені знак та айтып тұр тура бұл жолақпен. Мынау да айтып тұр тура жүрсең болады деп. Яғни тура. Сіз басты жолмен келе жатып бұрудың сол жақ көрсеткішін қосуға міндеттісіз ба? Мынаған қарасақ, басты жол былай қарай бұрылып кетеді екен. Соған бұрылған кезде поворот жабу керек па дейді. Иә, әрине жағамыз, өйткені мынау бір жол, мынау басқа жол, бөлек жол болып кетеді жол. Міндеттіміз. Міндеттісіз дейді. Қиылыстан өтіп Ермек, дұрыстап естілмей жатыр менде. Интернет дұрыс істемей тұр. Маған не қыл дейсіз енді? Менде интернет Білмеймін ғой енді. Сіз қай жерде не қыласыз? Қаланың сыртында ма? Енді естімесеңіз ма, қарап отырсаңыз ма? Курсорға қараңыз, жауабын басқанды қарап отырыңыз. Мынаны оқып отырыңыз. Қиылыстан өтіп тоқтарда сіз оңға бұрылудың жақ көрсеткішін қашан қосасыз дейді. Білмеймін. Всегда алдын ала қосыламыз. Қиылысқа жетер алдында дейді. Не дейді? Қиылыстан өтіп тоқтарда дейді. Мына жаққа барып тоқтаған кезде поворотты қашан жағасыз дейді. Алдын ала жабу керек, бірақ мынаны шатыстырмауымыз керек. Мінекей, көрсеткіш қосуын қажет емес, өйткені автокөлік жүргісін жаңылдыру мүмкін дейді. Дер кезінде тоқтамас бұрын, алайда автокөлік жүргісін жаңылдырмау керек дейді. Кішкене жауабын шатыстырып жазып жіберді. Аударған кезде Google переводтан аударған ғой. Бұл жерде не деп тұр? Мынау жаққа барып тоқтайсыз, асып барып, қашан поворот жағасыз дейді. Біз деген поворот алдын ала жағуымыз керек. Бірақ мына жерде машина шығып қалса, оны алдын ала жақпаймыз. Жақсақ болады, егер шатыстырмасақ. Сондықтан дер кезінде тоқтамас бұрын, алайда дейді, осыны айтамыз, осыны қойсақ болады. Осы жерде жүргізушілердің қайсысы аялдау ережесін бұзады? Негізі жолдың қиылысынан 30 метр асып барып тоқтау керек. Мынау дұрыс тоқтап тұр. Мынау да 30 метр, бірақ бұның жанында сызық бар, үзілмеген. Үзілмеген сызық болса тоқтауға болмайды, өйткені жанынан машина айланып өте алмай қалады ғой. Сондықтан ереже бұзып тұрған жүк көлігі. Қай көлік жүргізушісі тоқтап тұру ережесін бұзды? Бұл жерде бұзып тұрған қызыл машина. Өйткені знаксыз мынаның үстіне шығып тұруға болмайды. Знак тұрса ғана болады, және жеңіл машинаға. Мына жерде енді мынау шығып тұрған жоқ, мынау шығып кеткен. Сонда қызыл машина бұзып тұр. Сіз көрсетілген қай траекториямен кері бұрылыс жасай аласыз? Мына жерде қарасақ, бірінші дегеніміз. Бұл жерде светофор бар. Бізге жасыл жанып тұрғанмен, мына жаққа бұрылғанда мына жерге қызылға түсіп қаламыз. Сондықтан біз әрбір стоп сызықты пайдалануымыз керек. Яғни арғысына барып тоқтаймыз. Соң жасыл жанған кезде тағы да бұрыламыз. Сонымен бірінші траектория. Сіз қиылыста тура жол жүрген кезде кімге жол бересіз? Бізге қарайық, белгіміз мынау главный дейді. Мынау да главный. Екеуміз де главныймыз. Біз тура кетіп баратырмыз. Бізге кедергі болатын кім? Мотоцикл. Мотоциклге ғана жол береміз. Тезегіш жүйесі жұмыс істемейтін болып саналады, егер тормоз істемейді, қандай жағдайда істемей алады? Егер кішкентай жылдамдықта тормозды бассақ ешқандай әсер болмаса, ол мінекей. Аз жылдамдықпен жүру кезінде көлік құралын тоқтатуға мүмкіндік болмаса. Кішкентай бұл қозғалғанның өзінде ешқандай не болмаса, әсер етпесе, онда тормоз жоқ деп санау керек. Жүргізушіге тәуелдіктің қараңғы уақытында жолдарда жасанды жарықтар болмаса, немесе көріну жеткіліксіз
жағдайларда тыйым салынады. Яғни қараңғы кезде немесе тұман кезде көшеде ешқандай жарық жоқ дейді. Тыйым салынады. Фарларды және немесе артқы габарит кодтарды жанбағанда, фарларды реттеу қойылатын талаптар сәйкес келмегенде, жарық беру аспаптарының таратқыштары жоқ не осы жарық беру аспаптары үлгісіне сәйкес келмейтін. Яғни қысқаша айтқан кезде көлікті жүргізгімі тәуліктің қараңғы уақытында жолдарда жасанды жарықтыру болмағанда, немесе мына жерде кішкене көрдіңіз ба, тағы да сол проблема. Орыстың сөзін прямой қазақшаға аударады. Неге мағынасын ауыстырмайды деймін да. Қалай орысша жазылған, соны ауыстыра салған. Сондықтан оқып отырған адам мына жерде түсінбейді. Қысқаша айтқан кезде, қараңғы кезде немесе тұман кезде жүргізушіге не тыйым салынады? Фарларды немесе габаритті корттарды жақпаса, әрине болмайды, түн ішінде жағып жүру керек. Фарлармен реттеу қойылатын талаптарға сәйкес келмейді. Яғни фарлар дұрыс регулировка жасалмаған, фар қисық түсіп тұрса, соны айтып тұр. Жарық беру аспаптарында жаратқыштары жоқ, немесе мына фардың ішінде рассеиватель деген болады. Фардың ішінде қарасаңыз, сол жерде айна сияқты жалтырап тұрады ғой. Соны айтып тұр. Солар сәйкес келмейтін болса, ішіндегі лампалар келмейтін болса дейді. Яғни барлық айтылғандар жарамайды жүруге, машинаға. Ары қарай кеттік. Қызыл түсті жеңіл көліктің жүргізуші жасаған маневр қалай аталады? Бұның маневры тек жолақ ауыстырды деп аталады. Бұл жақ мына жерде қозғалыс бағытын ауыстыру деп жазып қойыпты, есіңізде ме? Қозғалыс бағытын ауыстырып жатқан жоқ, бұл жолақты ауыстырып жатыр. Қозғалыс бағыты деген оңға, солға, немесе кері қозғалыс бағыты. Бұл жерде қате жазып қойған, негізі мына жауапты қояйық, бірақ бұл жерде айтайын деп тұрғаны бағыт емес, жолақты ауыстыру, яғни перестроение. Ол обгонға жатпайды, озу емес, просто перестроение. Жүруге кедергі бұл. Кедергі деген ол қозғалмайтын мүлік. Мына жерде бар ма екен? Қозғалмайтын объект дейді, мінекей. Объект демей мүлік деп жазып қойса болады, не де? Осы кез келген зат, мысалы үшін жолды қазып тастаған, ол да кедергі. Екі машина соғылып қалды ма, ол да кедергі. Яғни қозғалмайтын заттың бәрі кедергі болып табылады. Түсінікті, есте қалады. Сізді автомагистральда механик көлік көретін сүретуге рұқсат. Кез келген жолдарда машинаны сүйрей беруге болады. Рұқсат. Оңға бұрылған кезде сіз кімге жол бересіз? Осының бәріне жол береміз. Адамдарға да, велосипед бәріне. Өткен двордан шығып жатырмыз. Осы жағдайда сізге оң жақтан басып озуға рұқсат ете ме? Заң бойынша оң жақтан болмайды. Тем более мына автобустың жолағы, болмайды. Сіз қай көрсеткен траектория бойынша оңға бұрылуға рұқсат етеді? Егер мына автобустың жолағы үзілмеген сызық болса, онда басуымызға болмайды. Сондықтан мына жерден бұрыламыз. Бірақ автобусқа кедергі салмау керек, Бірінші траектория. Бізге көзімізге шағылыстырып жатыр, қашықтық жарығы кемінде мынадай. Яғни алыс жарық қанша метр қалғанда ауыстыру керек дейді. Қарама-қарсы машинаға. 150 ғой жауабы. Дұрыс айтасыз, 150 метр қалғанда. 150. Фар прожектор және фар іздегішті пайдалануға рұқсат береді. Кімге? Егер қарама-қарсы машиналар жоқ болса, немесе қаланың сыртында, егер қаланың ішінде оперативті жұмыстар атқарып жатса, сонда ғана пайдалануға болады. Екеуін де қоямыз. Төбеде тұратын фар ғой, прожектор деген. Подтвердит. Елді мекенде автобустан озғаннан кейін қозғалысты қай жолағымен жалғастырасыз? Енді елді мекен, екі-ақ жолақ бар, сондықтан бәрібір. Озып кетіп осымен жүре берсек болады, немесе бірге ауысып кетсек болады. Кез келгенмен жүре берсек болады. Егер бір бағытта үш жолақ болса, тыңдаңыз. Егер бір бағытта үш жолақ болса, онда үшінші жолақпен жүре беруге болмайды. Екінші немесе бірінші жолақпен жүру керек әрқашан. Түсініп аласыз ғой, қаланың ішінде. Қаланың сыртында үнемі оң жақпен жүреміз. Қаланың ішінде бірінші, екінші жолақпен ғана жүру керек. Үшінші жолақпен жүре беруге болмайды. Соған байланысты сұрап тұр. Мына жерде мына автобус озып кеткеннен кейін қай жолақпен жүре бересіз? Екеуімен де жүре береміз.
Так, мына жерде қай жақтан айланып өтеміз? Әрине оң жақтан ғана. Біздікі жолымыз оң жақпен жүреміз, сондықтан оң жақпен. Сізге қиылыста оңға бұрылыс жасауға рұқсат ете ме? Кім бізге кедергі жасайды? Рұқсат етеді. Маған біз қатысымыз жоқ охранный фирмаға. Жеңіл көлік жүргізушісі тоқтау рейсін бұзды ма? Егер ол сынып қалса мына жерде знак қойып қойыпты. Яғни ол сынып қалды деген сөз ғой. Техникалық ақауларына байланысты деп қойыпты. Негізі бұзған жоқ деп қоя беруге болады. Бірақ мен жауабын білемін, мына жерде былай қойыпты. Бірақ біз қайдан білеміз, ол сынып тұр ма? Мүмкін ауырып қалған шығар, мүмкін тағы бірдеңке болған шығар, білмейміз ғой. Сондықтан негізі мынау болу керек. Бірақ бұның жауабында техникалық ақау болса деп қойыпты да. Жағдай бұзған неме дейді, сондай кезде ғана тұра беруге болады дейді. Түсінікті. Осы жағдайда сізге басып озуға рұқсат ете ме? Егер ар жақ 100 метр көрініп тұрса болады. Осы жағдайда сіз тракторға басып озуға бола ма? Мына белгіге қарайтын болсақ, 150-300 метрден кейін жол қиылысы тең дәрежелі. Тең дәрежелі жол қиылысында озуға болмайды, бірақ біз все-таки тракторды озып үлгерсек, жол қиылысына дейін, онда болады. Қия беткейде жүру кезінде, қия деген не? Егер сіздің автомобиліңіз дөңгелектері жолмен ілінісу жол ағуды сезсеңіз жүру жылдамдығын арттыру қажет. Таудың айналасында, жиегінде ма сондай шығар? Мәңгерлік дөңгелек, мұны не деген перевод десеңші? Управляющий Мәңгерлік не деп айттыңыз ғой дөңгелегімен кеше? күрт бұрылуды болдырмай жүру жылдамдығын азайту қажет. Жүру кезінде шиналардың жолмен ілінісу жақсарту үшін мәңгерлік дөңгелегін біресе оңға, біресе жынды бала ұқсап рульді еріп екі жаққа бұра бер деп отыр ғой. Жынды баланың ісі ғой. Мына жерде егер сіздің автомобиліңіздің дөңгелектері жолмен ілінісу жоғалтуды сезсеңіз, яғни сырғанаған сезіп қалсаңыз, онда жүру жылдамдығын арттыру қажет дейді. Ой, қия деген не? Қия деген не? Қия беткейде жүру кезінде. Қия деген түп түзу емес, бұлай болады ғой тау жақтар. Өрге қарай, қиға қарай. Иә. Өрге қарай. Өрге қарай деген емес. Сәл бұл жол қисық бұлай деп тұрады. Қисық ба? Орысшасы да есіме түспей тұр. Мен өзім түсініп тұрмын. Менгерлік дөңгелекпен, яғни ведущий дөңгелекті күрт бұрылуды болдырмау. Бұл жерде менің ойымша мүмкін сұрақты дұрыс бермеген сияқты. Менгерлік дөңгелегімен күрт бұрылуды болдырмай жүру жылдамдығын азайту. Яғни қысқаша айтқанда, егер түсініксіз болса, рульді көп бұрмау керек дейді, және жылдамдықты азайту. Осы ең дұрыс. Мына екеуіне де жылдамдықты арттыру дейді. Арттыру керек емес қой кез келген жерде. Кеміту. Жоқ, анандай ыңғайсыз жер ғой анау, ыңғайсыз. Қиғаш. Иә. Сонда екіні белгілейміз, иә. Әрі қарай көреміз ғой. Бүйірлік тіркемесі жоқ мотоцикл соңынан жүру кезінде. Бұның артынан абайлап жүру керек, ара қашықты ұлғайту қажет дейді. Осы дұрыс. Алыс жүру керек. Бәлесін аулақ дейді ғой мотоциклдің. Автопоезд тіркемесі қай жаққа жылжиды? Мына бұрылыстың ортасында жылжиды. Өйткені арт жағы былай қарай сырғиды ғой. Сондықтан бұл кең айлану керек та. Ортасына деп қоямыз. Ортасынан дегенді белгіледіңіз ғой. Иә, ортасына. Или ортасынан. Оны қалдырып кеттіңіз, басқасын белгіледіңіз. Жақсы, кейін соғамыз. 31-ші сұрақ. 31 жарайды. Енді негізі түсінікті ғой, бұрылыстың ортасына қарай жылжиды. Егер сіздің автомобиліңізде жол жүру уақытында дөңгелек шиналары жарылып қалса, біз айтқанбыз, дөңгелекті мықтырақ ұстап, қалып ұстап ақырындап барып тоқтату дегенбіз. Мәңгерлік дөңгелекті. Главный мәңгерлік, алдыңғы дөңгелек. Байламдардың зақымдалу кезінде не істеу керек? Осы сұрақты бірінші рет көріп тұрмын. Ол не екен? Медицина сұрағы ғой, Зақымдалған буынды жылытып, тыныштықты қамтамасыз ету. Эластикалық таңғыш салу, суық компресс басу, қарқынды түрде сипау, тығыз. Бұл енді үшіншісі дұрыс емес шығар. Үшінші дұрыс емес. Екіншіні белгілеп көрейік. Өтейік. Мүмкін бірде болып қау мүмкін. Жарайды, бола берсін. Артынан қараймыз ғой.
ауру сезімі, сыну, буыну, деформациясы және функционалды әлсіздігі ненің белгілері мен симптомдары болып табылады? Енді ауырады, ісінеді дейді. Яғни ол буындың орнынан таюы, байламдардың созылуы. Бірінші жауап белгілеп көрейік. Мүмкін, Бірінші. мүмкін, иә. Аяқ шығып кетсе, иә. Әкімшілік жаза салынғаннан кейін бір жыл өтпей тағы да қайталанса дейді, жылдамдықты артты. Ондай кезде 30 айлық көрсеткіш айып салынады негізі. Артынан оны тексеріп көреміз. Алкогольдік кесірткілік, ол түсінікті білеміз, 7 жылға айырылады, және 15 күнге қамайды деген бар. Сізге жүк көлігін басқарған кезде осы жол белгісі орнатылған кезде жүруді жалғастыруға рұқсат бере ме? Енді қараңыз, мына жерде бір осьқа түсетін салмақ 8 тонна дейді. Автомобиль екі осьті болса 15 тонна дейді. Егер екі осьті болса 15 тоннаны. Үштен бір бөлігін алдыға береміз. Яғни 5 тонна алдыға бұрады, алдыңғы дөңгелекке 10 тонна болып кетеді. Мына знак болмайды дейді 8-ден. Яғни мына машина болмайды, өте алмайды. Екінші машинаны қарайық. Бұл машинаның 3 осі бар дейді. 3 дөңгелегі бар да, 3 осі бар. Бұл 24 тонна дейді. 3 осьті автомобильдердің салмағын, жалпы салмағын бірдей бөліп тастаймыз. Яғни 24-ті 3-ке бөлсек 8 болады. Яғни 8 мынаумен тең. Яғни рұқсат етеді осы автомобиль. Ана. Подтвердим. Түсіндіңіз ба? Иә. Ақ түсті жүк көлігінің жүргізушісі тұраққа ережесін бұзды ма? Әрине бұзды, өйткені бұл жүк көлігі. Жеңіл машинелер үшін деген. Иә, мотоцикл мен жеңіл машина ғана. Қандай жағдайда 12 жасқа дейінгі балаларды алдыңғы орындыққа отырғызуға болады? Бір. Кресло бар болса, иә, мынау. Так, мынау не дейді? 0,4 метр. Рұқсат, бір. Так, 40-қа жеттік, 3 қате дейді. Қазір көреміз. Жаңа әкімшілік, сол медицина сұрақтары ғой, қате кетіп жатқан. Так, 10 қате екен. Бұл жерде не дейді? Қай көлік жүргізушісі тоқтап тұру ережесін бұзды дейді. Жүргізушілердің ешқайсысы бұзған жоқ дейді. Өтірік айтады. Өтірік айтады. Мынау сандырақ. Мынау ереже бұзып тұр. Бұл жаққа шығуға болады, тек знак қойса ғана. Знаксыз шығуға болмайды. Бұл жерде қате. Компьютердің сандырағы, ары қарай кеттік. Жүргізушіге тәулік қараңғы уақытында жолдарда жасанды жарықтыру болмаса, немесе көріну жеткіліксіз жағдайда тыйым салынады дейді. Фарларды немесе артқы кабельдік оттарды жанбағанда дейді. Бұл жүріп келе жатқанда. Басқаларшы? Бұл жерде де қате жіберген компьютердің қатесі, төртінші жауап болу керек. Бұл жерде комментарий жоқ, астында комментарий жазу керек. Әрбір жазғанда жауап бергенде айту керек комментарий. Не үшін жазбаған? Көрдіңіз ба? Жауап дұрыс емес, 4 болу керек. Так, 31. Ой, бұл ортасын. Сіз мені айттыңыз ғой. Иә, мен айтып едім. Ортасына деп айттым да, мен бірақ ортасынан деп тұр, ортасына. Иә, бұл ортасына, мына жаққа қарай жылжиды, иә. Бұл жерде мен байқамай басып жібердім. Негізі бәрі дұрыс, бірақ енді не айтуға болады? Сізге знак пен сызықтар туралы оқу керек екен. Әлі де болса. Үйде оқып жатырсыз ба? Оқу керек. Знактар 50% жалпы правиланың. Так, мынаны аяқтап келесі не істегенді? Модульға көшейік па, или жалғастырайық па? Новый тест. Менде нашар болып жатыр, интернет нашар екен. Қып-қызыл жанып тұр, мен сізге суретке түсіріп жүрмін ғой. Көрсетілген қай жол белгілері тең мағыналы жолдар? Қайсысы тең мағыналы? 3. Мына жол белгісі сізден нені талап етеді? 50-ден артық жүрмеуді, да? Қозғалуды, сағатын 50 жылдамдықпен қозғалуды, сағатын 50 артық емес. 3 дұрыс, 3. Артық емес дейді. Сізге көрсетілген қай траектория бойынша кері болады дейді. Екеуі де болмайды. Себебі мына ең шеткісі әрқашан
үзілмеген сызық. Мұны басуға болмайды. Бұны басуға болады тек жол қиылысына жетсек. Жол қиылысында бұл сызық болмайды. Яғни жолдың қиылысына дейін кері айлануға болмайды. Бұл реверсивті полоса бар кезде. Сондықтан екеуі де дұрыс емес деп қоямыз. Сізге көрсетілген қай траекториямен кедергіні айналып өту керек? Әрқашан біз мына жақтан айланып өтеміз. Обочинамен жүруге болмайды. Егер бір сызық болса, екі сызық болса, әрине болмайды. Бір сызық болса, басуға бола береді екен бірінші траекториямен. Бағдаршамның қызыл ішінде жыпылықтайтын дөңгелек сигналы нені білдіреді? Қызыл және оның ішінде жыпылықтайтын дейді ғой. Жүруге тыйым салады әрине, иә. Қызыл деген қандай болса да, жыпылықтаса, жыпылықтамаса да қызыл тыйым салынады. Үш қой, үш емес пе? Жол қозғалысы ережелері бойынша оңға бұрылғанда сіздің әрекетіңіз. Біз оңға бұрылған кезде бірінші бұрылып кетеміз. Себебі мына машина кері айланып жатқанда бізге жол береді. Оның оң жақта кедергісі болады себебі. Сондықтан жол берместен бірінші болып бұрыламыз дейді. Сіз қиылыста кері бұрылу үшін бұрудың сол көрсеткішін қай кезде қосасыз? Сіз қиылысты кері бұрылсын. Алдын ала қосамыз, бірақ мынаны шатыстырмауымыз керек деген. Алдын ала жасаймыз, бірақ басқаларды жаңылыстырмауымыз керек дейді. Жауап 3. Сізге егер жүріп өту бөлігінің ені шеткі сол жағынан маневр жасауға жеткіліксіз болса дейді. Негізі мынандай разворот жасауға болмайды. Разворот тек ең шеткіден жасайды, сондықтан көрсетілгеннің бәрінен тыйым салынады деп қоямыз. Осы жағдайда қиылысты аялдауға рұқсат ете ме дейді. Егер мына жерде машина өтіп кете алатын болса, мотоцикл, онда бола береді. Рұқсат етеді, егер таңбалау сызығына дейінгі қашықтық 3 метрден артық болса, немесе бұл көлік құралдарының қозғалысына кедергі келтірмесе дейді. 2. Сізге автобус немесе троллейбус тоқтайтын орын жол белгісіне дейін қандай ең арақашықтық аялдауға рұқсат етеді? То есть мына автобустың аялдамасына қанша қашықтық жетпей тоқтауға болады дейді. 15 метр. Есте сақтаймыз, 15 метр. Сіз тура бағытта келе жатып трамвайға жол бересіз ба? Әрине жол береміз, өйткені ол трамвай. Сіз тура бағытта бірінші өтіп кетеміз, өйткені автобустың оң жағында біз кедергіміз. Бірінші өтеміз. Жүргізушіге көлік құралын басқару тыйым салынады. Басқаруға дейді, вообще қозғауға болмайды. Көз деген артық қорғаныс құралда, ластау қорғанышылық дейді. Короче, терезенің бәрі ластанған ба? Дыбыстық сигнал істемесе, егер дыбыстық сигнал істемесе, жүре беруге болады. Бұл ештеңке жоқ. Ақау бекітпе құрылғысы болғанда пойыз құрамында. Жауап 3. Қалғандары деген жүре беруге болады дәл қазір. Бұл жерде сұрап тұрған уақытша қазір жүре беруге бола ма деген сияқты сұрап тұрды. Түсінікті. Үшіншісі ғана. Так, мына адамды апарып тастау міндетсіз ба? Иә, міндеттіміз. Міндеттіміз, өйткені бағытына қарамастан, өйткені мына жерде ауру адам бар. Біз айтқанымыз осы туралы. Қайсысы басты жол? 1 және 2, 1, 3 және 4. 1, 3, 4. Автомагистральда басты жол. 1, 3, 4. Жол белгілерінің қай суретте басты жол? 1 және 2 бұл жерде. 1 және 4. 1 және 4. Сізге сол жақтағы іргелес жолмен қандай жоғары жылдамдықпен жүруге болады? То есть мына жаққа бұрылып кеткен кезде қандай жылдамдықпен жүру керек? Мына знак айтты, біз қалаға кірдік, значит біз 60-пен жүруіміз керек. Осы учаскеде жеңіл автомобиль жүргізушісіне артқа шегінумен жүріске рұқсат етіле ме? Автомагистральда артқа болмайды, тыйым салынады. Осы жағдайда қай көлік жүргізуші жолаушы түсіру үшін дұрыс аялдады? Қызыл ғана, иә, мына жер өткен үзілмеген сызық. Сондықтан қызыл автомобиль ғана. Так, бұдан алып тастайыншы, маған кедергісі отыр.
Тек қызыл автомобиль ғана дұрыс тоқтады. Сіз осы жағдайда жол беруіңіз керек па? Ереже Жоқ, бойынша біздің бағытта емес, сондықтан жоқ. жоқ, жоқ. Автопойыз жүру кезінде қандай жерлерде автопойыз таңбасы қосылады? Ол жүру кезінде түн болсын, қараңғы болсын, күндіз болсын, бәрі екі жағдайда да қоса береді. Мына үстіндегі лампочкалар. Түсінікті. Қандай жол белгілері қолданатын аймақта тек өте қажет болғанда қосу керек дейді. Ол бірі және екі, біз айтқанбыз бұл туралы. Мен жаттап алдым бұны. Түсінбесем де оны жаттап алдым. Әрі қарай. Неге түсін қаланың ішінде сигнал беруге болмайды. Мынау қаланың іші ғой, сигнал беруге болмайды. Мына знакта қойып тұр, сигнал беруге болмайды дейді. Бірақ сұрақта айтып тұр, өте қатты қиын жағдайға түскен кезде қайсысына қарамастан сигнал беруге болады дейді. Мына екеуіне қарамастан сигнал бере береміз. Мынау қаланың сырты, қаланың сыртында талап жоқ. Сигнал бере беруге болады. Мына жерде, мына екі жерде болмайды. Бірақ өте қажет болған кезде бұл екеуіне қарамастан, яғни бірінші, екінші белгі. Соны сұрап тұр да. Қандай жағдай дистанция дейді. Дистанциядан ол мынау, екі машинаның арасы. Бірінің артынан. Бір, иә, бір. Велосипедке жол бересіз ба? Жоқ, өйткені Жоқ. велосипедтің жолы. Жеңіл көлік жүргізушісі тоқтау ережесін бұзды ма? Ақауы болса, бұзған жоқ, егер сынып тұрса. Елді мекеннен тыс жерде қанша жерге қоямыз? Есімізде ме? 30 метр. 30. Дұрыс айтасыз. Осы жағдайда сізге озуға бола ма? Мынау сол жақ бауыры жанып жатыр. Әрине болмайды. Оң жағын озамыз, осы жағдайда сіздің әрекетіңіз дейді. Тормоздан тоқтаймыз, автобус бұрылып кеткеннен кейін жүреміз, жолақты босатқаннан кейін қозғаламыз дейді. Бұрылысты орындау кезінде көлік құралының қозғалыс жылдамдығы неге байланысты? Салмағына, ілініс көлеміне, жүктің орналасуы, бұның бәрі ғой, бәріне де байланысты. Устойчивый жүруі. Мына суды өтіп кеткеннен кейін тезегішті қалай пайдаланамыз? Кептіру үшін. Тезегішті кептіру керек қой, су болып қалады. Тезегіш басқышына бірнеше рет қысқаса уақыт басумен жүрісті Ермек, жалғастыру. менде интернет дұрыс істемей тұр. Келесі 40 минутты не қыламыз ғой деймін. Бірінші рет осындай болып тұр менде. Менде сағат 7:30-да сабақ болады, сондықтан кішкене не қылыңыз. Мүмкін сізге ертерек қосылу керек шығар. Кешке таман сіздер жақта загруженный, видимо. Ертерек мүмкін қосыласыз. Басты жолға шығатын көлік құралдары соңынан жүрген кезде. Басты жолға шығатын. Алдыдағы көлік главный жолға шығайын деп жатыр. Ондай кезде біз оны абайлаймыз, артынан соғып кетпеу үшін. Бір уақытта шығуды жүзеге асыру дұрыс емес. Егер ол өте жаяу жүрсе, басып озу керек, дұрыс емес. Үшіншісі, оны қадағалаймыз, аялдап қалған қадағаламыз. Өйткені ол деген главный жолға шыға берген кезде тоқтап қалуы мүмкін ғой. Соны қадағалаймыз, соны айтып тұр. Жүргізушінің шаршағанын айқындайтын типтік белгілер. Мынау. Жоқ. Бас, ұйқышылдық, сылбырлық, назардың селуі, иә. Иммобиляциялық шина ретінде қандайды пайдаланады? Есіңізде ме, қайсысын пайдаланады? Екеуінде пайдаланатын шығар. Ұмыттым бұл сұрақ жауабын. Аяқ қол ампутациясын жасау кезінде қандай алғаш көмек көрсету керек дейді. Қанды тоқтату керек шығар бұл жерде. Тікелей қысым көрсету арқылы таза таңғыш мүмкін. Давайте осы бірді қояйық. Негізі медицина сұрақтарында ең үлкен жауап дұрыс болып келеді негізі. Енді мен медицина маманы емеспін, сондықтан бұларға мен 100% жауапты дұрыс бермеймін. Сондықтан осы. Мақұл, бірінші рет кездесіп тұрған сияқты бұл сұрақ. Просто артынан кейін жауабын есте сақтау керек. Мыналарда әкімшілік жаттап алған сұрақ қой, 3. Бұл деген не ма? Есірткі, алкоголь деген. Көлік құралының алкогольдік, бұл да екеуі сол сұрақ қой. Неге өйтіп берген? Тіркемесі бар автомобильмен басып озу кезінде
басып озған кезде бірден ұжалаққа қайтуға болмайды. Так, кенеттен күрт рульді бұруға болмайды дейді, бірден. Біраз асып озып болғаннан кейін кету керек, бірден бұрылуға болмайды, озып болмай. Соны айтып тұр. Осы жағдайда жүк көлігінің жүргізушісіне тротуардың шетіне ішінара шығып тоқтау рұқсат ете ма? Мынау жүк көлігі болған болмайды, білесіз, болмайды. Жеңіл көлікке ғана болады, және мотоциклға. Көлік құралын пайдалануға тыйым салынады. Пайдалануға терезе тазалағыштар белгіленген режимде жұмыс істемесе, көлік құралының конструкциясына кез келген терезе жуғыштары істемесе, терезені жылыту, яғни үшеуі төртеуі де пайдалануға болмайды. Жол бөлігі өтіп, сіз тіркемесі бар жеңіл автокөлікпен ең жоғары жылдамдық қандай болады дейді. Мынау қаланың сыртында мынандай тіркемемен 70-пен ғана жүру керек. Так, бір қате шықты дейді, көрейік, не алған қате екен. 8. Бұл деген сұмдық қой, екінші траекториямен болады деп қойып. Не деген масқара, не деген масқара. Заң жүзінде разворот жасауға болмайды. Егер машинаның несі сыймаса, размері, онда болса басқа жерден жасау керек. Сондықтан бұл жерде ешқандай қате шыққан жоқ деп санайық енді. Так, енді осыны бітірейік. Қазір бірақ минуттай уақыт қалды. Просмотр бола ма, не болады?